белгілі жайттың беймәлім тұсы, тың планетасы. Утро начинается с рассвета. Үлкен авантюра немесе елді құтқарудың жолы. Бүркемелі операциясы немесе соғыстан кейінгі ашаршылық пен күрес. Мәселе азық түлік тапшылығында мы әлде ұлттық қауіпсіздікте ме? Жарты ғасырдан астам уақыттан бері бұл сұрақтар тығырыққа тіреп, мақтаныш сезімін оятып және таңғалдырып келеді. Тың жыртылмаған жердің жұмбағы. Қазақстанға тың жерді игеруге бұл жыл осылай басталды. Ұмытылмайтын 1954 жыл. Бұл ұлы істердің, даңқтың, еңбектің ақталған жылы. Комсомол жолдамасы ту, пойыздар, өзіңмен бірге жолға ең басты жүк кітап талабар. Әр вагонның адамға күш жігер беретін мынадай әндер шырқалып тұратын. Әр күн таң атумен басталады. Сәлеміңді байтақ ел құп алады. Студенттердің өз планетасы бар. Ол тың өлкесі деп аталады. Бірінші тарау. Бүркемелеу операциясы. Все как в песне обещалось. Алғашқы тың игерушілер аптабыстық пен желге қысты күні 50 градусқа жететін аязға тап болды. Бірақ сары дала күлге оранады. Партияның тапсырмасы, комсомолдың құп болады берген жауап бар. Елдің барлық радиостанцияларында жастарды ерлікке, еңбекке, алдағы қиындыққа қарамастан, болашақ бақыт үшін күресуге шақырған орандар айтылып, әндер шырқалды. Расында барлығы биліктің қолында болады. Алдымен әдеттегідей шешім қабылданды. Ақпан айының соңында Компартияның пленумы өтіп, астық өндіру көлемін арттыру мәселесі сөз болды. Ал 54-ші жылдың мамыр айында Қазақстан жеріне 130 мыңнан астам адам жөнелтілді. Оның ата-анасы да алғашқы тың игерушілер. Александр Шубин, тарихшы. Мына алғашқы топты жібере салды. Олар шынында да ешқандай инфраструктурасы жоқ жабай далаға тап болды. Алғашында ерекше ештеңесі жоқ сияқты көрінген. Өйткені партияның ғаламат жоспарларының барлығы шамамен осылай жүзеге асырылған. Шын мәнінде астық өнімін арттыру бүркемелеу шарасы ғана болған еді. Тың игеру желеуімен Байқоңыр ғарыш кешенінің құрылысын аяқтау көзделген деген нұсқалар бар. Партияның құйтырқы ойы жүзеге асты. Бүкіл әлем кеңес халқының тағы да ерлік жасайтыны жөнінде сөз етті. Соңғы аялдама қағылған қазықтан басқа ештеңесі жоқ дала болатын. Бірақ сол жерге жетудің өзі қиын болды. 200 шақырым жерді басып өту үшін 2 тәулік уақыт кететін. Адамдар тақыр жерде өздеріне баспана сала бастады. Немесе өздерімен бірге алып келді. Мына жерге Ильич жолы колхозын тұрғызыңдар деді. 600 мыңнан астам шақырым Франциядан да үлкен. Тың өлкесі негізі жастарды тартты. Панфиловшылардың, жас гвардияшылардың, челюскиншілердің және чапаевшылардың үлгісінде тәрбиеленген кеңес комсомолдары дәуір мен идеологияның адал және жанкешті өнімі болды. Мына эшелондар болды. Жастар, комсомол, яғни басқа тілге аудар, арзан жұмыс қолы. Батыстың арнайы қызметтерінің көзіне түспеу үшін тың жерлерді игеру шарасының аясында зымыран техникалары, ғалымдар мен әскерилер мінген эшелондарда жөнелтіліп жатты. Меніңше, қазақ жерінде жасандылықпен ұйымдастырылған тың игеру науқаны кеңес өкіметінің талантты режиссерлығының нәтижесі. Такого талантливого режиссирования, что ли, советской власти. Тың игеру эпопеясы біздің облысымыз тарихының алтын беттерінің бірі саналады. Еліміздегі көне мұражайлардың бірі Қостанай өлке тану мұражайы 1915 жылы ашылды. Оның бай мұрағаттарының көбі тың өлкесіне арналған. Олар өздерімен бірге ең қажетті заттарын алып келді. Міне қараңыздар, саквояждар, шабадандар. Бақылау мұнарасынан қарағанда даланың әр жерінде жоғалған аралдар сияқты көрінетін қосындардың бір-бірінен айырмашылығы шамалы болатын. Кейінірек палаткалардың орнына үй тұрғызылды. Орналасқан жеріне қарай біреулері саманнан, екіншілері қамыс пен сырғауылдықтан қаланды.
келушілерді орналастыруда қиын болды. Мысалы, тың өлкесінің болашақ астанасы сол кездегі Ақмолада студенттерді қазан төңкерісіне дейін шыққан вагондарға жайғастырды. Ол жерде ешкімнің жағдайы ескерілмеді. Киіммен тамақ жете ме, жетпей ме, өмір сүруге жарай ма, жарамай ма, ол жағы маңызды болмады. Палатканың бүтін жыртығына да ешкім қарамады. Ал біреулері астық жинап жатқанда, екіншілері зымыран құрастырып жатты. Миллион тоннадан артық наныңыз болса, өзіңізге Байқоңыр және оған қатысының барлығын тұрғыза аласыз. Атом энергетикасын қаласаңыз, өзіңізге құрылыс бағдарламасын атқара аласыз. Ол болмаса, аш отырасыз. Бірін екіншісінен бөліп қарауға болмайды, немесе біреуі екіншісін бүркемелей ме? Тарихшылар күні бүгінге дейін дауласуда. Біріншісі қайсысы басталды? Байқоңыр ме, әлде тың игеру ме? Екінші тарау – нан мәселесі. Он жыл өткен соң да Кеңес одағы Лотан соғысының салдарын еңсере алмады. Астың өндіру көлемі 40-шы жылдардағы көрсеткішке жетпеді. Ел тағы да аштыққа тап болғалы тұрды. Бірақ халықты тың өлкесінің нанымен тойдыра алмады. Күн сайын жасалған еңбек ерлігі заяға кетпеді ме? Жоспарланған 13 миллион гектардың орнына 43 миллион гектар жерді жыртып тастады. Ерте тұрып, кеш жатты. Тамақты егін басында жеді. Күніне 80 сом төленді. Астықты өте аз уақыттың ішінде жинап алу керек. Әйтпесе астық төгіліп қалады, немесе қар астында қалады. Тынымсыз еңбек етті. Шаршағандары соншалық жуынуға шамалар келмейтін. Шамшырақты пайдаланып күндіз түні жұмыс істеді. Қажет, қажет, қажет. Біз болмасақ кім істейді ұранымен өмір сүрдік. Мен тың өлкесінде барлық астық рәсуа болған сұмдыққа 2 жыл куә болдым. Лев Прыгунов, актер, Алматыда туып өскен. Тың өлкесіне пединститутқа түскен соң бірден барған. Шөп тасыған, монша, жатақхана салған, қырман болатын жерді дайындаған. Астықты сақтайтын орын болмағандықтан жерді шымнан тазарту керек болған. 1956 жылы Қазақстан бірінші миллиардын тапсырады. Республикаға Ленин орденін, халыққа нан берді. Бірақ қағаз жүзінде ғана. Не было готово ни дорог, ни... Ештеңе дайын емес еді. Жолдарда, жабынды да, миллиондаған тонна дән бәрі жанып кетті. Жолдардың ені 500-600 метр болатын. Жолдың өн бойында балтырға дейін дән жатты. Астықты Көкшетау ауданындағы Степняк қаласына 300 шақырым жерге тасыдық. Бірақ қалаға жеткенше астықтан түк қалмайтын, төгілетін, адамдарға лақтыратынбыз. Кеңестің қалыптасқан өмір салты. Астық үшін жанталастан кейін астық үшін күрес басталады. Оның бір бөлігі әрине сақталды. Бірнеше уақыт бойы астықтың үштен бірі, тіпті тең жартысы жоғары сапалы астық тың өлкесінен жеткізілді. Ал 61-ші жылы бидайды Америкадан сатып ала бастады. Халықты тойдыра алмады ма деген сұрақтың жауабына келсек, жоқ, тойдыра алмады. Барлығы оның жақсы және жаман жақтарын айтады. Тамырмен жолынып алынған шымдар жерді желден қорғай алмады. Шаңды дауыл өнімнің көлемін айтарлықтай төмендетті. Мал шаруашылығы да тұралады. Ақ сортаң жерде малдың бүйірі қампаймады. Тың эпопеясы Қазақстанның ет-сүт өндірісіне қатты соққы болды. Жерді игерудің жабайы тәсілі қолданылған алғашқы жылдары және өнімнің төмендеуі дәл Хрущев ойластырғандай болды. Егер тың игеру науқаны болмаса, индустриялық өркендеу болмасы еді. Индустриялық өркендеусіз Құрама Штаттардың жаппай қарулану бәсекелесіне төтеп бере алмас еді. Бұл елді жойып жіберуге төнген қауіп болатын. Біз уақыт ұтуымыз керек. Бізге астықты көп алуға қажет емес, сол нанды өндіріп алуға уақытты соншалықты аз жұмсауымыз керек. Асыққан жерде міндетті түрде шығын болады. Никита Сергеевич ең алдымен уақытын үнемдеуді ойлады. Оның басқа да ойлағандары болды.
үшінші тарау. Тың республикасы. Мәскеудің орнына Целиноград. Еуразия орталығында жаңа астана кезекті авантюра ма әлде жүзеге асатын жоспар ма? Кейбір нұсқа бойынша Хрущев кеңес одағының астанасын ауыстырмақ болған. Республикалар арасындағы шекаралар жойылады. Астана Ақмолаға ауысады. Үш рет қайта түлеген. Алдымен бір қабатты елді мекен, үш фабрика, бес мектеп және 7000 тұрғыны бар Ақмола Қазан төңкерісіне дейін. Мұнан соң 100000 халқы бар Целиноград, облыс орталығы және одақтың өткен ғасырдағы қоры. Миллион адам бар мегаполис. Қазақстанның сәулет өнері дамыған бүгінгі астанасы. 60-шы жылдары қала елорда танудармандаған да жоқ. Оның үстіне Мәскеуді басып озып Астана тану қиял ғажайып болатын. Хрущевтің жоспарлары іске асыруға жарайтын. Тың өлкесі КСРУ құрамындағы 16 республика тануға лайық еді. Барлық жақсы соларға техника мамандар. Неге жүзеге аспасқа? Орасан зор бюджет 18 миллиардтан 25 миллиард сомға дейін. Географиялық орналасқан жері қолайлы. Целина планетасы көп ұлтты, көп тілді, жас әрі болашағы мол. Орташа жасы 30-дың шамасы. 1961 жылы қалаға тың өлкесі мәртебесі берілді. Оның құрамына Ақмола, Көкшетау, Қарағанды облыстары, барлық астықты өлкелер енгізілді. Санаулы жылдың ішінде жат жерліктер көбейген және шаң басқан Ақмола жасыл әрі абаттандырылған шаһарға айналды. Аласа саз балшықтан соғылған үйлер, тар көшелер, 80 мың тұрғыны бар. Бүгінде Целиноград деп аталған қалада тұрғындар саны 3 есе өсті. Қайта тұрғызылды, гүлденді, онда ондаған өндіріс ошақтары ашылды. 4 жоғарғы оқу орны, 15 техникум бар. Бұл оқу орындарында тек соңғы жылдары 20 мыңнан астам маман дайындалды. Нан иісі татыған қолдың даңқартсын деп жазылған. Аманжол деп аталатын К-700 тракторында. Алтын егін мейрамханасы, тың игерушілер даңғылы. Осылай аталатын шағын аудан мен сарай өте қысқа уақытта салынды. Басқаша болуы мүмкін емес, өйткені бұл тың өлкесінің астанасы. Осы жерде 50-ші жылдардың басында Отан кинотеатры болатын. Ал 1961 жылы Целиноградқа Хрущев келіп, тың игерушілер съезін өткізбек болған. Бірақ лайықты ғимарат таппай, өндіріс аймағында жиналыс ашты. Ситуацию исправили быстро, через два года. Да еще как исправили, с каким масштабом и размахом. 63-ші жылдың күзінде коммунистік партияның съезін өткізетін мүмкіндік туды. Киноаппаратта 10 кинопроектор, холда экзотикалық өсімдіктер орналасқан ботаникалық бақ, сарайға 2335 адам сият. Көлемімен жабдықталуы шағынан тың игерушілер сарайы Кремльдің съездер сарайынан кейінгі екінші орынды еленді. Алайда әрі қарай 16 республиканы құру идеясы жылжымады. Алматы үзілді-кесілді қарсы шықты. Елдің басты заңында республика шекарасы бөлінбейді деп жазылған. Конституция сақтап қалды. Оның үстіне бұл кезде Хрущев те орынтағында мығым отырмаған болатын. Мәскеу еш жаққа көшкен жоқ, жаңа республика құрылған жоқ. Дегенмен мұның бәрі кеңес одағы басшысының Целиноградқа ерекше назар аударғанын аңғартады. В районах освоения Целины побывал посетивший Казахстан первый секретарь Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза Никита Сергеевич Хрущев. Никита Сергеевич орнынан түскен соң, қала астықты өлкенің астанасы мәртебесінен айырылады. Бірақ ол бәрібір астана атанады. Тың игеру науқаны да қаншама қарсылыққа қарамастан тарихтың басты тармағы ретінде қала береді. Жарты ғасырдан астам уақыттың ішінде 4 миллиард тоннадан астам бидай өндірілді. Күні бүгінге дейін өнім беріп келеді. Тың жыртылмаған жердің жұмбағы.